Массаж жасағанда кедергі келтірмес үшін. Так, осылай. Так, енді тағы қояйын. Қазір бетіңді тазалап алайық. Мінекей, енді бетіңді сүртейік. Асықпай. Осылай барлық бетіңді сүртіп, тазалап, осылай. Қандай жаңалық бар? Күнің қалай өтіп жатыр? Иә, екеуміз кездеспегенімізге көп болды. Иә, болды. Енді қазір менде осындай май бар. Осы арқылы бетіңе массаж жасаймын. Так, осылай бетімнің барлығын массаж жасаймын. Қолым таза, уайымдама, жақсы ма? Осылай бетімді жұмсақ етіп беремін. Бетің сондай әдемі болады. Негізі бетіңе сен массаж